12 жастағы итке талан өлген баланың оқиғасынан кейін қалада бұралқы ит мысықтарға өшігушілер көбеген. Бұл бүгін қала әкімдігіне келген қоғам белсенділерінің бірі Венера Кондрашенконың пайымы. Ол иесіз бос жүрген иттерді жаппай улап жатыр деген ақпараттың барын айтты. Мен өзім ана ретінде қайғы жамылған отбасының да жағдайын жақсы түсінемін. Бірақ жазықсыз иттерді жазалауда оңды шешім деп ойламаймын. Қалада қаңғыбас иттердің қаптап кеткеніне кім кінәлі? Оларға да қоғамда қамқорлық жасалуы тиіс. Қала басшыларымен кездесуге келген адамдар алдына облыстық ветеринарлық басқарма басшысы Құсайын Сәрсенбай шықты. Блогерлер бұралқы ит мысықтарды асырап бағатын арнайы орынның ашылғанын қалайды. Ал өңірдің бюджетінде ондай мүмкіндік жоқ. 2 марттан кеше күнге дейін 109 бен 40 шарыз, 109 деген бар ғой, 40 шарыз. Біз оның бәріне өз жасаймыз. Бірақ енді ол не обязательно өз жасаған жерден біз бар итті ұстап аламыз деген. Себебі ол ит тірі жәндік. Қазір сіз звондайсыз 109-ға. Біз барам дегенше ол басқа батысқа кетіп қалады. Немесе Құрымшыға кетіп қалады. Сондай ол жағдайлар болады. А бірақ арыз бойынша постоянно выезд жасалады. Қолдан былай 109 бойынша қолдан кәдімгі қағаз жүзінде келген арыздар бар. Оны да солай шығып жүрміз. Жалпы қалада иесіз ит мысыққа санақ жүргізілмеген. Облыстың бас ветеринары шамамен 10 мыңдай қаңғыбас ит болуы мүмкін дейді. Ал оларды бағып тамақтандыру үшін айына бюджет есебінен 200 миллион теңге бөлінуі тиіс екен. Үй жануарларын тәулігіне бір рет тамақтандырғанның өзіне 400 теңге кетеді. Ал қазіргідей олардың көзін жоюға кететін шығын мұнан бірнеше есе аз. Қаңғыбас иттердің көзін жоюға биыл бір жылдық жұмыстар үшін 51 миллион теңге бөлініп отыр. Раушан Сисенбаева, Жасұлан Жұбай, тәулік.